Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз қол жетімді кекс дайындаймыз. Оған бізге қажет 250 грамм ұн, оған бұл пачкада көрсетілгенде 15 грамм разрыхлитель, бүкіл пачканы қосасыздар, 15 грамм, 3 жұмыртқа, 170 грамм қант, 180 грамм сүт, 120 грамм бізге сұйық май. Енді бастаймыз. Ең бірінші жұмыртқамен қантты миксермен 1, 2, 3 кеттік. Бәрін араластырды. Енді 15 грамм қопсытқышты разрыхлитель оршы, соны 250 грамм ұнға араластырамыз. Оған дейін осыны дайындап жатқанда духовканы 180 градусқа қыздырып қоямыз. Кекс пісіретінін осылай маймен кішкене жағамыз. Кейбіреу жақпайды, мен өзім жағамын. Жарыспау үшін. Қол жетімді кекісімізді құйдық. Мұнда менде 12 штук. Енді менде осыны пісіріп алғаннан кейін екінші партия 12 штук қойым. Сонда бір порциядан менде 24 штук шықты. Тағы пісірілген біздің міне кекісіміз дайын, осылай көтеріліп шығады. Кекісті 30 минут пісіресіздер, 180 градусқа қыздырып. Өзіңізше әрлеуге болады. Сгущенкамен, шоколадпен. Ішіне мен қол жетімді болғаннан кейін курага ештеме салмадым. Өздеріңіздің қалтаңызға қарап саласыздар.